Баршаларыңызға қайырлы күн. Осындай қол өнерге, тігінге қызығатын болсаңыз, осы видеоны соңына дейін көруге кеңес беремін. Бізде осындай кішкентай балаға арналған бесікті ойына апарсаңыз болады, немесе өзіңізге үйдегі балаларыңызға тігіп берсеңіздер болады. Осындай екі көрпесі бар қасында. Және қазір мынаған распаковка жасаймыз. Ішінде баланың жастығы бар, өзінің аты жазылған, және көрпесі, астына төсеніші бар. Барлығы осылай бір балаға арналған. Өз балаларыңызға жасап берсеңіздер өте әдемі, сондай матасы да бәрі әдемі көрінеді. Өз ойыңыздағыдай етіп жасап алсаңыздар болады. Үйреніп алсаңыздар, егер де тігетін болсаңыздар, машинкаңыз болатын болса, аса қатты қиын бір дүние емес. Үйреніп алсаңыздар, тігуге болады. Осылай көрпесі тігіп жүрген болсаңыз, тігу оңай. Немесе заказ бергілеріңіз келсе, заказ берсеңіздер де болады. Менің инстаграмыма кіріп, дайректке жазсаңыздар болады. Сол жерден сіздерге жауап қайтаратын боламын. Міне осындай көрпесі бар, астына төсейтін төсеніші. Осындай әртүрлі принтте суреттер қоюға болады. Лазермен ойдырып, әртүрлі өзіңіз қалаған суреттерді қойып тігуге болады. Ендігі кезекте көрпесіне де біз атын жаздық. Бұл жерде өздеріңіз қалағанша жасай бересіздер. Атын және үлкен осындай құлыншақтың суретін қойдық. Өте әдемі көрінді. Міне қазір видеоның соңына дейін қарасаңыздар көресіздер. Және сіздер осыны ұнатсаңыздар, мастер-класс қаласаңыздар, видеоны соңына дейін көріп, комментарий жазып, белсенді болсаңыздар, және оқырман саны 10 мыңнан 15 мыңнан асса, мен сіздерге міндетті түрде тегін мастер-класс салатын боламын. Ең бастысы менің каналымда белсенді болып отыру керек. Басқа да видеоларға көріп, комментарий жазып, белсенді болып отырсаңыздар, менің каналымда түрлі рецептілер бар. Соларды да көріп, қолдап, комментарий жазып отырсаңыздар, мен сіздерге достарыңызға жіберіп, міндетті түрде осы қалай тігілу керек, тігін жайында мен сіздерге ақпараттар салып отыратын боламын. Осындай әдемі көрпе қалай жасалуын мастер-классын қаласаңыздар, тегін мастер-классын, міндетті түрде менің каналымда белсенді болып, оқырман санын арттырып, достарыңызбен бөліссеңіздер, міндетті түрде тегін мастер-класс шығатын болады каналда. Менің каналымда үнемі бақылап отырсаңыздар, сіздерге міндетті түрде кері байланыс қайтарып, осының арнайы видеосын түсіріп, қалай пішіледі, қалай тігіледі, барлығын видео жүзінде сіздерге көрсететін боламын. Сондықтан менің каналыма мені жоғалтып алмас үшін міндетті түрде тіркеліп, маған жазылып алыңыздар, және достарыңызбен бөліссеңіздер, аккаунттарыңызға белгілі кетсеңіздер. Өйткені мен шын мәнінде айтып отырмын, тегін мастер-классын салатын боламын. Егер ұнатсаңыздар, қызықсаңыздар, түрлі тігінге тек рецепт емес, тігінге де қатысты видеоларды жүктеп отыратын боламын. Жай ғана машинканың көмегімен осындай әдемі дүние шығаруға болады. Бесік тойға апарсаңыздар, өте тіптен әдемі болып шығады. Міне жанында көрпешелермен, оюлы көрпеше қылып, әртүрлі өз ойыңыздағыдай қылып жасауға болады. Өте керемет болып шығады. Егер қаласаңыздар, мен тағы да неше түрлісі варианттарын салып отыратын боламыз. Бізде бұны заказға жасалынған соң, әртүрлі варианттарын сіздерге түсіріп көрсете аламын. Сіздерге ұнаса, қызықсаңыздар, міндетті түрде жазыңыздар. Сіздердің белсенділіктеріңізге қарай мен осылай видеоларды шығарып отыратын боламын.